Василий Григорьевич Нелюбов Майданға 1941 жылы жіберіледі. Ол 44 жылы Камышин танк училищесін бітіреді. Осыдан соң оңтүстік, Сталинград, орталық және 1-ші Украина майдандарына қатысады. Жылдың 16 наурызы. 1-ші Украина майданы, 31-ші танк корпусы, 242-ші Суворов орденді Қызыл жұлдыз танк бригадасының танк командирі Василий Нелюбов Польшаның Райбор қаласынан солтүстікке қарай 20 шақырым жердегі Аутишкау кентінде алғашқылардың бірі болып баса көктеп кіріп, 2 шабуылдаушы және 2 танкіге қарсы зеңбіректі жояды. 1-ші күннен соң Леопшуц қаласының маңында жау әскері 8 ауыр танкіні ұрысқа қосады. Алайда ер жүрек жауынгер ештеңеден тайсалмастан жалғыз өзі негізгі машинаны соғады. Нелюбов осы ұрыста қаза табады. ҚСРО жоғарғы кеңес төралқасының жарлығымен 1945 жылы 29 маусымда ерлігі мен батырлығы үшін кіші лейтенант Василий Григорьевич Нелюбовқа қаза тапқаннан кейін кеңес одағының батыр атағы берілді.